Алла Тағаланың жаңағы Құранына, пайғамбарымызға салыстырам, қиямет күніне иман келтірмеген жаңағындай Абу Жахл сияқты, Ади ибн Аби Рабиға сияқты, Әл-Уалид ибн Муғира сияқты тұлғалар, олар сұрақты кеп осындай күмәнді түрде, қарсыласу түрінде қойса, мұсылмандар тарапынан да сондай бір қойылған сұрақтар болған. Бірақ ол сұрақ күмәнмен байланысты сұрақ емес, ол көз жетсе екен деген бір нәрсе. Көз жетсе екен деген мәселе. Содан Алла Тағала Бақара сүресінде бір екі оқиғаны келтіреді. Біріншісі оқиғасы тәфсір кітаптарында Узайр деген пайғамбар дейді. Узайр Исраил ұрпақтарының буынында болған Узайр деген пайғамбар дейді. Тағы бір риуаятында оны Хисқил деген пайғамбар дейді. Бұлардың қайсысы болса да жаңағы пайғамбар болған анық, сосын жаңағы Исраил ұрпақтарынан болған анық. Міне солардың біреуін ата мысалға келтіріп жатыр. Ау каллази марра аля қариятин. Немесе мына мысалды айтайын дейді, мен оқиғаны айтайын дейді. Ол кісі дейді, жаңа кісіні айтып жатыр. Бір ауылдың қасынан өтіп бара жатқан еді. Аля қариятин. Хауият жаңағы аля урушиха. Шаңырақтары жерге түскен, құлаған, құртылған, еш нәрсе қалмаған ғой ауылдан. Түк қалмаған, қираған, быт-шыт болып жатқан ауыл. Тіршіліктен бос ауыл. Соның қасынан өтіп бара жатқанда, «Анна юхи хазихилла». Алла осыны қалай жаратады екен деген. О жақтағы күмән нәрсе емес. Көзбен көру. Түсіндіңіз бе? Көзбен көргендей болмайды ғой. Сол нәрсені жаңағы осындай сұрақты қойып қалған бетте фааматахуллаху миата амин, қараңыздар. Аллах Тағала оны сол жерде өлтірді дейді. 100 жылға. Сумма бағаса. 100 жылдан кейін қайтадан тірілтті. Тәпсір кітаптарында айтады. Алдымен көзін тірілтті дейді. Қараңыз. Жанды қосқан кезде көз жұмыс істей береді екен, болды. Көзбен көрсе де өзінің қалай құралып жатқанын. Сүйектері құралып, өзіңіз ойлаңыз, көз көріп тұр түгел нәрсені. Ет қапталған. Сол нәрсені айтып жатыр да. Сумма бағаса. Қоля кәм ләбиста. Тірілткеннен кейін Алла Тағала сұрайды екен. Қанша кідірдің ұйқыда деп. Көрдіңіз ба? Қоля ләбисту яуман ау бa'да яум. Жаңағы Алла Тағала оны өлтірген кезде күндіздің басы болған екен. Қайта тірілткен кезінде кешке жақын тірілткен екен Алла Тағала. 100 жылдан кейін. Сонда ол таңертең мен кешті ғана еске алады да, бір күн сияқты, не бір күннің кейбір бір бөлігі ғана сияқты дейді. Вәлләбисте миата амин. Сен 100 жыл кідірдің дейді. Қараңыздар. Фанзур иля туамика. Менің бір құдіретімді қара дейді. Қара, сол 100 жылдан бұрынғы тамағыңа қара. Вашаробика. Тамағы мен сусына қасына қойып, сөйтіп отырған кезде жаңағы сұрақты айтқан кезде Алла Тағала өлтірген ғой. 100 жылдан кейін тамағы мен сусына ләм ятасанна дейді. Алла Тағала құдіретін қарас, мүлде бұзылмаған дейді. Өзгермеген де. Еш өзгермеген. Тамағын сол бетінде қалдырған екен сусынымен. Тек өзімен есегін өлтірген екен. Сосын айтады, «Унзур иля химарика». Қара ана есегіңе енді. «Ва наджғалака линажғалака айятан линнас». Біз сені адамдарға бір белгі қыламыз. Осы құдіретті таныстыратын дейді. «Унзур иля райзоми» дейді. Көз алдында есектің сүйектері құрала бастайды. Қараңыз. Көз алдында есектің кайфан жаңағы нуншизуха. Қара сүйектерді қалай тұрғызып жатырмыз дейді. Сүйектер құралып жатыр. Бүкіл сүйек орнына келген кезде сумманаксуха лахман. Сосын етті қаптайтынымызды қара қалай дейді. Ет, қанға келе жатыр дейді ана жерде. Қан, ет, түгел нәрсе көз алдында. Сөйтіп есек тірі, жанын салды, есек те білмейді қанша кідіргенін. Фәләммә тәбәйяна лаху. Осылайша көзі айқын жеткен кезде қала айтты дейді ол кісі. Ағламу анналлаха аля кулли шайин қадир. Мен білемін. Мен әуелгісімен осындай нәрсені көргендердің дейді, өз заманды қараңыз. Мен білемін Аллах Тағаланың бүкіл нәрсеге құдіретті екендігін деген. Міне, көз алдында қалай тірілткен.